Балқаш тұрғындары Қоңырат шағын ауданының маңындағы қоқыс полигонының құрылысы тоқтамаса жолды жабамыз деп наразы пейіл танытуда. Олар ел президентіне бейне үндеу жолдады. Болашақ қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны Балқаштың шетінен 8 шақырым жерде пайда болуы тиіс. Қоңырат елді мекені бұрын қаладан 10 шақырым жерде жеке кент болған, бірақ жақында Балқаш құрамына енгізілген. Қазір бұл Қоңырат шағын ауданы. Мол түрме сияқты болды бізге. Мал жаятын жеріміз жоқ. Мына жерді біз сатып алғанбыз. Сол жерімізден рұқсат алмай осындай шаруа жасап отыр. Құрметті Қазақстан халқы, біз сұрайтынбыз, бізді қолдауларыңызды сұраймыз. Егер де біздің ұсынымыз қабыл алынбаса, біз осы Қоңырат кентінің азаматтары жолды жабамыз, бәріне барамыз. Бұл жерді біз бермейміз. Әкімдіктің мәліметінше қоқыс полигонына Қоңырат шағын ауданының шығысқа қарай 8 шақырым жерде және Балқаш әуежайынан 15 шақырым жерде шамамен 20 гектар жер бөлінген, бірақ тұрғындарды жайылымнан ешкім айырған жоқ. Полигон 2022 жылғы бас жоспарда көзделген. Ол жерге инвесторларды тарта отырып салынатын болады. Экологиялық кодекстің нормаларына сәйкес осы полигонда қоршаумен және кәдеге жаратумен заманауи сұрыптау кешені көзделетін болады. Жобалық сметалық құжаттама аяқталғаннан кейін қоршаған ортаға әсерді бағалау бойынша сараптама алынғанға дейін Қоңырат шағын ауданы тұрғындарының және барлық мүдделі тұлғалардың қатысуымен Балқаш қаласында көпшілік тыңдау өткізілетін болады. Bioekoservis жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеуді жүргізуде. Экологияға жауапты мекемеден рұқсат әлі алынған жоқ. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.